Енді ұйқымыз тыныш, қуанышымыз көп болады. Сендер барлығың батырсыңдар. Талғар қаласында екінші депо. Жедел әрекет ету артады, тиімділік артады және де халыққа қызмет көрсету сапасы ұлғаяды деген сөз. Әрине, халыққа, елге, осы мекенге қызмет ететін болады жылдар бойы. Және өзіміздің төтенше жағдайлар бөлімінің офисі пайда болды. Жауынгерлік бөлімше, төрт баспана, спорттық кластер, барлық біздің жағдайларымыз қарастырылған. Бұл нақты нәтиже. Баспаналы болып жатқан жігіттерге шаттық, қуаныш, береке тілеймін. Жаңа депомыз құтты болсын! Рахмет. Мырза, бізге осындай жағдай жасап беріп жатқаныңызға мың алғыс. Рахмет сізге. Құттықтаймын. Рахмет. Үлкен өздерінің шаңырақтарының бастамасы болсын. Енді биік зәулім үйге қол жеткізіңіздер болашақта, келешекте. Ең бастысы сол.